Жамбыл облысында елді мекенге шабуыл жасаған ланкестік топ стратегиялық маңызды нысандарды басып алып, бейбіт тұрғындарды тұтқынға алды. Артынша оңтүстік өңірлік қолбасшылығының мотоатқыштары, инженерлік, саперлік, артиллериялық, барлау және танк бөлімшелері, десантты шабуылдаушы батальоны дереу жұмылдырылып, ланкестерге соққы берді. Түрлі тактикалық әдіс тәсілге алма кезек ауысудың арқасында жағдайды ушықтырмай, ланкестердің көзін жойып, тұтқындарды құтқарды. Бұл Мәтібұлақ әскери полигонындағы бригадалық оқу-жаттығу болатын. Бірнеше кезеңнен тұратын тактикалық дайындыққа жүздеген әскери техника жеткізілді. Жоспар бойынша өз уақытында алдында қойған олардың нысаналары жойылып жатыр. Өздеріңіз жаңа көрдіңіздер. Бұл жерде танк экипаждарының өте қиын тәсілдері фланговый огонь деп аталады. Ол бұрынғы тәсілдерінде егер орында қойып қосылса, бұл жаңа көріп өттіңіздер, ол жүре ату тәсілін қолданып жатыр.